Қытайдың Тайвань аралында әскери тікұшақ үш қабатты тұрғын үйдің үстіне құлады. Апаттан екі ұшқыш жарақат алды. Қайғылы оқиға Тайвань уезінде жаттығу кезінде болған. Төтенше оқиғаның мән-жайын тергеу үшін арнайы комиссия құрылды. Оның құрамында жергілікті мамандардан басқа америкалық сарапшылар да бар. Себебі осы Апачи әскери тікұшағы ақшта жасалған. Осында 30 әскери әуе кемесін Тайвань билігі жақында жалпы құны 2 миллиард долларға сатып алған болатын.